Қыздар, бұл имбирный парафин. Имбирный парафин өзінің арнайы ыдысында ысытамыз. Аяқ қол қақсаған артрит, артроз, ревматизмге жақсы көмектеседі. Бұны қазір ысытып, тізе қақсаған, қол қақсаған, буындар қақсағанға бәріне жақсылап тұрып қоямыз. Имбирный парафин суықталады. Аяқ қақсаған, қол қақсаған, буындар қақсаған, буындарға суық тиген, ревматизм, артрит, артроз, қолдың, әсіресе түнде саусақ қақсауға, қол қақсауға әдемі жақсы көмектеседі. Қазір біз бұл имбирный парафинді ертеміз, одан кейін тізе ауырып келген пациентіміздің тізесіне қоямыз. Қыздар, міне жаңағы имбирный парафиніміз еріді, ысыды, ыстық. Осыны қазір тізесі ауырып келген адамның аяғына қоямыз. Бұл тізедегі суық, артроз, артрит, ревматизмді 4-5 рет қойса, жақсы нәтиже болады. Қыздар, осылай ыстық күйінде ыстықтай қоямыз. Тез қатып қалады. Ыстықтай. Сезіп жатамыз ыстығын. Нұргүл істеп жатады, Нұргүл. Ал енді тәсірін айтып жүріңіз, қалай болып жатыр? Мұздаған жерлеріне жеткендей болып жатады. Сон Істеп жатама, қыздырып жатама, қыздырып әшейін. Қызып, ысытып, сүйекке дейін ысытады ғой, сүйекке дейін ысытып жатыр. Приятный өте. Биздин Курманжан YouTube каналына жазылганда лайк басканды унутпаңыздар. Коңгуроону басып биздин видеолорду биринчилерден болуп көрүңүздөр.